Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және де мен Алиса Аманова. Бүгінгі студиямыздың қонағы Бейсенов Рафхат Төлеуғалиұлы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының басшысының орынбасары. Қош келдіңіз. Рахмет. Енді 9 желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлықпен қарсы күні деп күні екені белгілі. Осы апта соған орай сіздер апталық жариялапсыздар. Сол апталықтың жұмысының нәтижелері туралы айта кетсеңіз. 9 желтоқсан жаңа өзіңіз айтып кеткендей, Біріккен Ұлттар Ұйымының бекітуімен осы халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні болып бекітілді. Біздер өзіміздің тарапымыздан жыл сайын осы күнге арнап әртүрлі ауқымды шаралар өткізіп келеміз. Биылғы жылда осындай шаралар жоспарланған. Қазіргі таңда апталық өткізіліп жатыр. Оның аясында жоғары оқу орындарында, мемлекеттік органдарда әртүрлі шаралар ұйымдастырылуда. Енді біздің департаментке келетін болсақ, ертең 9 желтоқсанда осы біздің мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюроның облыстық департаментімен бірлесіп облыстық форум өткізуді жоспарлаудамыз. Енді бұл форумның аясында жыл бойы біздің жұмысымызға көмектескен жалпы облыс көлемінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға өздерінің үлестерін қосып жүрген азаматтарды марапаттаймыз деп жоспарланды. Міне осындай шаралар өткізілуде облыс көлемінде. Енді сіздердің міндеттеріңіз сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру деп айтып кеттіңіз. Енді қазір сіздер естіп жатырмыз, мектеп оқушыларымен қарқынды жұмыс жасап жатыр екенсіздер. Белгілі бір клуб ашқансыздар, иә? Соның жұмыс туралы айтсаңыз. Немен айналысады? Кімдерді қатарға алады ол клубтарға? Түсінікті. Жалпы жаңа сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мәселесіне қатысты бір мәлімет келтіріп кетсек, жыл басынан бері біздің департаменттің ұйымдастыруымен 3500-нан астам шара өткізілді. Оған өздеріңіз де куә болып жүрсіздер. Оның қатарында әртүрлі шаралар бар. Біздер мынау өзіміз тартатын азаматтарды, олардың жас ерекшеліктеріне, олардың мынау салаларына байланысты сондай қызықтыру мақсатында әртүрлі форматта өткіземіз. Мысалға студенттермен флешмоб түрінде өткіземіз. Енді мынау жаңағы мектеп оқушыларына қатысты айтқан қойған сұрағыңызға келетін болсақ, биылғы жылдан бастап біздің агенттік білім және ғылым министрлігімен бірлесіп республика көлемінде арнайы осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағытында бағдарлама бекітті. Бұл бағдарлама осы мектеп оқушыларына бағытталған. Бұл осы бағдарламаның аясында барлық орта мектептерде адал ұрпақ ерікті мектеп клубтарын құру қарастырылған. Бұл бағытта біздің департамент және облыстық білім басқармасымен бірлесіп үлкен жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда облыстың 368 орта мектебінде жаңа аталмыш клубтар құрылды. Қазіргі таңда оның құрамына 30 мыңға жуық оқушы қабылданды. Негізінен бұл адал ұрпақ клубының мүшелігіне 5-11 сыныптың оқушылары қабылданады. Арнайы жоспар бекітілді, бір жылға арналған. Қазіргі таңда мектептер осы жоспарға сәйкес өздерінің тәрбие жұмыстарын қайта қарап, әртүрлі шаралар өткізілуде. Енді жаңа жоғарыда айтқанындай, бұл шаралар сол балалардың жас ерекшелігіне байланысты ойын түрінде, дебат түрінде, осындай түрдегі шаралар ретінде жыл бойы осындай шаралар өткізеді. Кеше ғана біз осы қалалық мектептердің оқушыларын жинап, 8-ші орта мектепте біз бұған дейін қала мектептерінің арасында осы адал ұрпақ клубының төсбелгісіне конкурс жариялаған болатынбыз. Сол конкурстың нәтижесі бойынша жеңімпаз анықталып, сол эмблеманы бекітіп, арнайы төсбелгілер дайындап, кеше сол қалалық мектептердің осы адал ұрпақ клубтарының мүшелеріне сол төсбелгілерді табыстадық. Бәрекелді. Енді жаңа айтып жатырсыз, мектеп оқушылары дебат түрінде өз ойларын білдіріп жатыр. Жалпы қазіргі өскелең ұрпақ осы жемқорлықпен күресудің қандай жолдарын ұсынады енді? Қазіргі жастар басқаша ойлайды деп айтып жатамыз, 21-ші ғасырдың балалары ойлары тың деп. Енді біз оқушылармен
кездесіп жүрміз. Енді біздің негізгі мақсат, жалпы егер болашақта осы сыбайлас жемқорлық мәселесін түпкілікті жойғымыз келсе, біздер ары таза ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан да біз осы оқушылармен жұмыс жасау арқылы алдағы айтайық 10-15 жылда біз осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұратын ұрпақ тәрбиелеп шығамыз деп сенеміз. Және олар осы кейіннен осындай бір мемлекетке өзінің пайдасын келтіретін бір лауазымды орындарда болған кезде осы мектепте алған білімдерін сол жерде пайдаланады деп сенеміз. Әрине, оқушылар жаңа сіз айтып кеткендей, қазіргі заманның оқушылары өте дамыған, интернет желісін көп пайдаланады. Сондықтан да олар өздерінің енді әрине мына шараларды өткізу барысында өздерінің тың идеяларын ұсынып отырады. Дегенмен де біздің жаңа жоғарыда айтқандай, бізде жоспар бекітілген. Мысалға ойын түріндегі шараға келетін болсақ, мысалға бізде қазіргі таңда мемлекет қызмет көрсету мәселесіне қатысты көп сұрақтар бар. Себебі мемлекет қызмет көрсету барысында мемлекет қызметшілер мен мына тұрғындардың арасында осындай сыбайлас жемқорлық фактілеріне көп орын алуы мүмкін. Сондықтан да біздер осы оқушыларға осы біреуін мемлекет қызметті ұсынушы, біреуін мемлекет қызметті алушы ретінде рөлдерді ұсыну арқылы оларды осындай мемлекет қызмет алуға дайындау сияқты осындай шаралар ұйымдастырылады. Тәжірибе сияқты қылып көрсетеміз. Тәжірибе ретінде. Енді білуімше, сіздер мемлекеттік қызметкерлердің ішінде тәртіптік кеңеспен жұмыс жасайсыздар, сол кісілермен тығыз байланыстасыздар, жұмысқа қабылдайсыздар, жаңа тестілеу аламыз деп айтып жаттыңыз эфирден тыс уақытта. Жалпы қазіргі мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы енді көңіл толтырады деп айта алмаймыз. Осыған байланысты келесі жылдан бастап бір жаңа жақсы өзгерістер енгіземіз деп айтып жатсыз. Сол турасында толығырақ тарқатып айтсаңыз. Енді тәртіп кеңес қазіргі таңда міне бір жылға жуық уақыт болды. Қазір әдеп жөнінде кеңес деп өзгертілді. Әрине, біздер осы мемлекеттік қызметшілердің тарапынан тәртіпті болуын қадағалап отырамыз. Дегенмен де біз мемлекеттік қызметшілер тек қана тәртібін қарап, олар жазалау жұмыстарын ғана емес, олардың мынау әлеуметтік қамтамасыз етілу мәселесінде көтеріп отырамыз. Әрине, мемлекеттік қызметшілердің еңбекақысының төмен екендігі рас әңгіме, және бұл еңбекақының төмендігі кей жағдайда, осындай мынау кейбір жағдайда сыбайлас жемқорлық фактілеріне орын алуына себепкер болып жатады. Қазіргі таңда біздің агенттіктің ұсынуымен жаңа жүйе әзірленіп жатыр. Бұл факторлы балдық жүйе деп аталады. 2017 жылдың 2-ші жартыжылдығынан бастап енгізу жоспарлануда. Қазіргі оның арнайы өзінің ережесі дайындалуда. Егер осы жүйе жақсы өзін көрсетіп енгізіліп жатса, онда алдағы уақытта мемлекеттік қызметшілердің, соның ішінде өзінің жұмысын адал, тиянақты атқарып жүрген мемлекеттік қызметшілердің еңбекақысы жоғары болады деп сенеміз. Енді мысал ретінде айтып кететін болсақ, бір лауазымда қызмет етіп жүрген мемлекеттік қызметшілердің осы жүйе енгізілгеннен кейін өздерінің атқарған жұмысының көлеміне байланысты еңбекақылары әртүрлі болуы мүмкін. Демек, сапалы жұмыс жасаған қызметкер жақсы жалақы алады деген. Біз ойлаймыз, егер қазіргі таңда әрине барлық мемлекеттік қызметшілер бірдей қызмет етіп жүр деп айта алмаймыз. Олардың арасында да осындай жұмысына тиянақты қарамайтын мемлекеттік қызметшілер бар. Алдағы уақытта осындай жүйеге ілесе алмаған мемлекеттік қызметшілер кейіннен өздері осын түсініп, ондай азаматтарға мемлекеттік қызметте орын болмайды деп санаймыз. Енді студиямызға келіп, осындай пайдалы ақпаратпен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Өкінішке орай, уақытымыздың шектеулігіне байланысты сізбен қоштасуға тура келіп тұр. Ал біз көрермендерімізбен бағдарламамыздың келесі санына дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік. Сау болыңыз.